Мәжіліс депутаты Наталья Дементьева Тұшқайта мәдениет саласы қызметкерлермен кездесті. Өңірге жұмыс сапармен келген мәжілісмен жиында жалпы халықтық референдумның мақсатын түсіндірді. Әр қазақстандықтың таңдау маңызды екенін атап өтті. Жаңа Қазақстанды құруда ел президенттің бастамасы қолдау арқылы азаматтардың мемлекет тағдырын анықтауға мүмкіндігі бар екені айтылды. Сондай-ақ сала мамандарын маусым айында өтетін саяси науқанға белсенді қатысуға шақырды. Басқосуда мәдениет қызметкерлері де елдің болашағына қатысты өзекті мәселелерді көтерді. Басты идеямыз, миссиямыз, ұстанымымыз алдымыздағы референдум. Бойынша референдум туралы халықпен пікірлесіп, ақылдасып, халықтан ұсыныстарын, пікірлерін керек болады болса сұрақтарға жауап беру рәсімімен әдей келіп отырмыз. Необходимо прийти каждому. Тем самым... Саяси науқанға әр отандасымыз қатысу керек. Сол арқылы олар еліне қаншалықты жанашыр екендіктерін көрсетеді. Бүгінгі қазақстандықтар өз өмірін балалары мен немерелерінің болашағын осы елмен байланыстырады. Сол себепті мемлекет басшысын қолдауымыз қажет. Қаңтар оқиғасы кезінде де президенттің сарабдал саясатының куәсі болдық. Сондықтан жалпы халықтық референдумға қатысу маңызды деп есептеймін.